джон бивер шайтан тұзағы 14 тарау біздің мақсатымыз татуласу ежелгі адамдар кісі өлтірме кісі өлтірген әркім сотталғы тез, деп бұйырғанын естідіңдер ал мен сендерге былай деймін кімде кім басқа адамға өзінің кәрін төксе сол сотталмақ басқаны сенен еш пайда жоқ деп балағаттайтын әркім жоғарғы кеңес алдында жауап бермек ал құдайдан безген ақымақ деп жамандайтындар тозақ отына түседі сонымен сен құдайға арнаған сый тартуыңды ғибадатханадағы құрбандық үстеліне алып барғанда бауырласыңның өзіңе өкпелеп жүргені сонда есіңе түссе алып келгеніңді сол жерде қалдыр да бауырласыңа барып онымен татулас бұдан кейін қайтып келіп сый тартуыңды құдайға бағыштап ұсын матай жазған ізгі хабар 5. тарау 21-24 аяттар аралығы бұл аяттар таудағы уағыздан алынған иса мынадай сөздермен бастайды ежелгі адамдарға бұйырылғанын естідіңдер содан соң жалғастырып ал мен сендерге иса осы уағызды бітіргенше осындай салыстырмалы түрде келтіреді басында ол біздің іс әрекетімізді ретке келтіретін заңды атап өтеді содан соң сол заң жүрегімізде қалай орындалатынын көрсетеді кісіні тек шынайы қолмен өлтірген ғана емес жүрегінде кісіні жек көрушіні құдай кісі өлтірушімен теңестіреді сіздің жүрегіңізде не болса сіздің сондай адам болғаныңыз осы уағыздың бөлігінде иса реніштің салдарын анық ашып көрсетеді ол реніш пен күйініш үшін алатын жазаның қаншалықты ауыр екендігін көрсетеді әрбір адам өзінің бауырластарына бекерге ашуланса сотталынатынын айтады егер адам бауырласын құдайдан безген ақымақ дейтін болса онда жоғарғы сотқа беріледі құдайдан безген ақымақ мисыз немесе ақымақ дегенді білдіреді осы сөз сол кездері яхуделердің арасында ұрысқан кезде немесе жамандаған кезде қолданылатын егер адамның ашуы ақымақ сөзін қолдануға мәжбүрлесе онда оған тозақтың отына түсу қаупі төнеді ақымақ сөзі кәпір дегенді білдіреді ақылсыз немесе ақымақ адам құдай жоқ деп ойлайды забор жырлары 13 үшінші тарау бірінші аят сол кездері адамды ақылсыз деу өте қауіпті айыптау болатын мұндай сөз адамның ашуы жек көрушілікке айналған кезде ғана айтылады қазіргі сөзбен салыстырсақ тозаққа түс деп айтып тура соны шынымен тілегенімізді білдіреді егер біз ашуымызды жоймасақ ол жек көруге айналады егер жек көрушіліктің көзін құртпасаңыз онда сізді тозаққа апару қаупі төніп тұр содан соң егер сізде біреумен бұрыс қарым қатынас болса онда құрбандықтарыңды қойып біріншіден барып онымен татуласу керек неліктен біз бірден барып татуласуымыз керек өзіміз үшін бе әлде сол адам үшін бе біз сол бауырласымыз үшін барып татуласуымыз керек өйткені оның реніштен арылуына көмектесуіміз қажет егер біз оған ренжеулі болмасақ онда құдайдың сүйіспеншілігі оның ашулы бол қала беруіне мүмкіншілік бермей реніштен азат болуына көмектеседі мүмкін сіз ешқандай жамандық жасамаған шығарсыз жақсы ма жаман ба ол маңызды бізге қазір өзіміздің әділдігімізді дәлелдемей сол сүрініп қалған бауырласымызға көмектесу маңызды реніштің мыңдаған себептері болады мүмкін сізге ренжіген адамның ойынша сіз әділетсіз іс жасадыңыз бірақ шынайы түрде сіз ештеңеде де істеген жоқсыз ол бұрыс ақпарат алғандықтан бұрыс тұжырым жасайды бір жағынан ол дұрыс ақпарат алса да бұрыс тұжырым жасайды біздің аузымыздан шыққан сөздер сол адамға жеткенше бұрмаланып жететін болады сол адамды жарақаттауға ниетіміз болмаса да біздің сөздеріміз бен іс әрекеттеріміз мүлдем басқа нәрсені көрсетіп жатады біз өзімізді ниеттерімізге қарап соттаймыз ал басқаларды іс әрекеттеріне қарап соттаймыз кейде адамдар сенің ниетіңді дұрыс түсінбейді кейде біздің шынайы ниетіміз өзімізге де көрінбейді оларды таза деп біз сенгіміз келеді бірақ біздің ниетіміз таза деп сенгіміз келеді бірақ құдайдың сөзі арқылы оны сүзгіден өткізсек оның таза болмағанын көреміз ақырында мүмкін біз сол кісіге шынымен де қарсы күнә жасаған шығармыз сіз ашуланып қысымшылықта өмір сүріп жүргеніңізде сол адамға сіздің кесіріңіз тиіп қалған шығар немесе керісінше сол адам әдейі сізге қайта қайта шабуыл жасаған шығар ал сіз осыған төзе алмай тура сол жамандықпен жауап бересіз ренжштің қандай себебі болса да ренжулі адамның сана сезімі түнекте болады ол біздің шынайы ниетімізді білдім деп ойлап өзінің пікірін адамдардың болжамдарына сыртқы белгілерге елдің қауесеті мен сыбыстарға сүйеніп құрастырады Бұрыс ақпарат ала тұра қалайша сіз дұрыс тұжырым жасайсыз сол адамдар шын жүректен оған әділетсіздік жасалды деп ойласа да біз оларды түсінуіміз керек ол реніштің қандай себебі болса да біз бойынсынып кешірім сұрауға дайын болуымыз керек сіз кінәлі болмасаңыз да сол адаммен татуласу керектігі туралы иса айтады біз мойынсынушылықта өмір сүріп татуласуды алып келуіміз үшін рухани жетілген болуымыз керек ренжіп қалған адамның татуласуға бірінші қадам жасауы өте қиын сондықтан ренжіткен адамның бірінші барып татуласқанын иса ескертеді егер сіз біреуді ренжітсеңіз одан қалай кешірім сұрау керек паул елші былай дейді Ендіше өзара тату жүріп бір біріміздің рухани өсуімізге көмектесетіннің барлығына жан тәнімізбен ұмтылайық римдіктерге арналған хат 14 тарау 19 тоғызыншы аят бұл аят біз ренжіткен адамымызға қалай жақындауымызды үйретеді егер сіздің сол адамнан көңіліңіз қалып ашуланып барсаңыз онда сіз табыса алмайсыз бұл бар мәселені одан сайын ушықтырып жібереді тәкаппарлықтан бас тартып мойынсынушылық арқылы жүрегімізде тыныштық сақтауға тырысуымыз қажет сіз тек осылай ғана адамдармен табысасыз маған ренжулі немесе ашулы адамдарға мен бірінші болып жақындаған кезімде олар маған бас салып жанжалдасатын кездер болады олар маған өзімшіл басқа адамдарға көңілімді аудармайтын тәкаппар дөрекі және тік мінезді адам деп айыптайтын әрине мен бұндай кезде оларға осылай жауап бергім келетін жоқ бұл олай емес сіздер мені түсінбейсіздер бірақ мен өзімді қорғағым келген кезде жағдай одан бетер ушығып майға от құйылғандай болып олардың реніштері одан да терең болатын бұл тыныштыққа ұмтылу болған жоқ өзіңіздің құқығыңызды қорғауыңыз ешқашан да тыныштыққа әкелмейді осының орнына мен аузымды түйіп олар айтқысы келгендердің бәрін айтып бітірмейінше оларды тыңдауға үйрендім мен олардың пікірлерімен келіспесем де олардың пікірлерін құрметтейтінімді айтып өзімнің ниеттерім мен қарым қатынасымды қайта қарастыратыным туралы айтамын содан соң мен оларды ренжіткеніме өкінетінімді айтамын кейде олар мен туралы шындықты айтады мұндай жағдайда сіздікі дұрыс мені кешіруіңізді өтінемін бірақ сізге тағыда айтып кетейін табысуға келу үшін оршылықта жүруіңіз қажет мүмкін иса сондықтан осы сөздерді айтқан шығар біреу саған қарсы дау көтерсе оған еріп сотқа бара жатқанда оны мен тезірек татуласуға тұрыс. олай етпесең қарсыласың сені сот алдына апарады ал сот сақшыға ұстап беріп сақшы сені түрмеге қамайды саған шындығын айтамын сен берешегіңді соңғы тиынына дейін төлемейінше сол жерден шыға алмайсың матай жазған ізгі хабар бесінші тарау 25 бесінші жиырма алтыншы аяттар тәкаппарлық өзін қорғағанды жақсы көреді ал мойынсынушылық сіздікі дұрыс мен тура осындай жасағаным рас мені кешіріңіз деп айтады көктен келген даналық адамды ең алдымен пәк таза қылады содан кейін оны ынтымақшыл төзімді ымырашыл қайырым мен игі істер жасағыш ешкімді аламылайтын, әділ қылып екі жүзділіктен арылтады жақыптың хаты үшінші тарау он жетінші аят құдайдың даналығы ымырашыл болады ол қырсықтыққа алып келмейді де жанжалдаспайды да құдайдың даналығына берілген адам біреудің пікірін қабылдап және оған көнуге қорықпайды әрине егерде ол шындықтан тыс шығып кетпесе сізді ренжіткен адамға қалай жақындауыңыз керек біз ренжіткен адамдармен қалай сөйлесу жайында талқыладық енді бізді ренжіткен адамдармен қалай татуласуға болатыны жайында сөйлесейік егер бауырласың саған қарсы күнә жасаса оған барып істегені туралы оңаша сөйлесіп әшкереле егер де айтқандарына құлақ асса бауырласыңды қайтадан тапқаның матай жазған ізгі хабар 18 тарау 15 бесінші аят осы аятты кейбіреулер бұрмалап дұрыс қолданбайды оларды ренжіткен кісіге жақындап оны кекпен ашу рухында әшкерелейді оларды ренжіткен адамдарын соттау үшін осы аятты пайдаланады олар осы аяттың егжей тегжейіне бармайды бір бірімізді әшкерелеуге барған кезімізде қандай ниетпен баруымызды иса үйретеді біз бір бірімізге айыптаумен емес табысу үшін жақындауымыз керек біздің бауырластарымыз бізге қаншалықты әділетсіздік жасағанын туралы айтқанымызды иса қаламайды біз оларға барған кезімізде қарым қатынасымызды қалпына келтіру үшін барлық кедергілерді алып тастағанымыз жөн бұл құдаймен қарым қатынасты қалпына келтіруге ұқсайды біз құдайға қарсы күнә жасадық бірақ ол әлі де күнәкар болып жүрген кезімізде біз үшін мәсіх өмірін құрбан етті осы арқылы құдай бізге өзінің зор сүйіспеншілігін дәлілдеді. римдіктерге арналған хат бесінші тарау сегізінші аят бізді ренжіткен адамдармен табысу үшін өзіңізді қорғаудан бас тартып тәкапарлықты жоюға дайынсыз ба біз құдайдан кешірім сұрамастан бұрын ол бізге сүйіспеншілігін төкті біз өзіміздің кінәлі екенімізге көзіміз жетпей тұрып иса бізді кешіруге шешім қабылдады ол бізге өз қол үшін созды бірақ біз оның табысу сөздерін қабылдамайынша құдай әкемен табыса алмайтын едік осының бәрі де құдайдың ісі ол бізді мәсіх арқылы өзімен татуластырып бізге басқаларды өзімен татуластыру қызметін аманаттады құдай адамзатты мәсіхтің арқасында өзімен татуластыруды енді олардың күнәларын мойындарына артпай татуласу туралы ізгі хабарды жариялауды бізге тапсырды осылайша мәсіхтің өкілдеріміз біз арқылы құдайдың өзі адамдарға ескертеді мәсіхтің атынан құдаймен татуласыңдар деп өтінеміз қорынтықтарға арналған екінші хат бесінші тарау он сегізінші жиырмасыншы аяттар аралығы татуласу сөзі барлық жалпы негіздерден өз бастамасын алады ол біз бәріміз де құдайға қарсы күнә жасадық біз құдай үшін ажыратылғанымызды білмейінше татуласу мен құтқарылуды қаламайтын боламыз жаңа өсетте адамдардың барлығы құдайдың алдында күнәкәр екендігі туралы исаның шәкірттері уағыздайтын олардың күнәкәр екенін не үшін айтулары керек болды оларды соттау үшін бе құдай бізді соттамайды құдай өзінің рухани ұлын адамзатты соттауға емес құтқаруға жіберді Рухан жазған ізгі хабар үшінші тарау 17-ші аят мүмкін осылар адам өзінің қандай күйде жүргенін біліп өзінің күнәлері үшін кешірім сұрау үшін керек шығар адамды тәубеге не алып келеді әлде сен құдайдың мейірімін көрсетіп өзіңді теріс жолдан қайтарғысы келетінін ұқпай оның мол мейірімділігін сабырлылығын және шыдамдылығын менсінбейсің бе римдіктерге арналған хат екінші тарау төртінші аят құдайдың мейірімділігі бізді тәубеге алып келеді тозақтағы отқа үкімге кесілген біздерді құдайдың сүйіспеншілігі құтқарады өзінің жалғыз ұлын исаны бізді құтқару үшін айқыш жіберген кезде бізге өзінің сүйіспеншілігін дәлелдеді біз оған қарсы күнә жасасақ та ол бізге бірінші болып жақындады құдай өзінің қолы үшін соттау үшін емес бізді құтқарып өз қалпымызға келтіру үшін созады біз құдайдан үлгі алып бізді ренжіткен бауырласымызға бірінші болып жақындауымыз керек иса бауырласына барып оның күнәсін көрсету керектігін бекітті бірақ оны соттау үшін емес сендерді бөліп тастайтын қандай да бір кедергілерді алып тастап қарым қатынасты қалпына келтіріп табысу үшін айту керек біздің ішіміздегі құдайдың мейірімділігі бауырласымызды тәубеге әкеліп қарым қатынасты қалпына келтіреді сонымен емізге қызмет еткеніме бола түрмеде жатқан мен сендерге құдайдың өздеріңді шақыруына лайық өмір сүріңдер деп ескертемін барлық жағдайларда кішіпейіл ілтипатты бір бірлеріңе төзімді болып сүйіспеншілік көрсетіңдер құдай рухымен емденген бірліктеріңді өзара байланыстырған татулық арқылы сақтауға ұмтылыңдар ефестіктерге арналған хат төртінші тарау бірінші үшінші аяттар аралығы біз осы тыныштықты мойынсынушылық, мерімділік, шыдамдылық кішпелділік, және бір біріміздің әлсіз жерлерімізді сүйіспеншілік пен жасыру арқылы қабылдаймыз осылайша сүйіспеншіліктің байланысы нығаяды мен ренжіткен кейбір адамдар маған айыптаумен келеді кейде осының салдарынан менің табысқым келмейтін айтпақшы мен олардың менімен татуласқылары келмейтін деп ойлайтынмын олар өздерінің маған қаншалықты ұзалы екенін көрсеткілері келді ал кейбір мен ренжіткен адамдар маған мойынсұнушылықпен келетін осындай адамдарға сөздерін аяғына дейін бітіруге мұрсат бермей ойымды өзгертіп олардан кешірім сұрайтынмын сіздерге мынадай сөздерді айтып келген адамдар болды ма мен сіздің осыны білгеніңізді қалаймын сіз маған шынайы дос бола алмадыңыз сіз мен үшін ананы істе алмадыңыз мынаны да істей алмадыңыз деп адамдар келді ме олар осыларды жайып салғаннан кейін сізге сіз менен кешірім сұрау керексіз дегенде қарап тұрады сіз сасып абыржып қаласыз мұндай жағдай сіздің жүрегіңізді жаралайды олар сізбен табысу үшін емес сізді қорқытып басқару үшін келеді бізді ренжіткен адамды кешіруге шешім қабылдамайынша ол не деп айтса да оған бармауыңыз керек сол адамдарға барар алдында біз оған деген барлық жағымсыз сезімдерімізден арылуымыз қажет Айтпесе, біз сезімдерімізге беріліп шипа келмей, бауырласыңызды жарақаттайсыз егер бізді реншіткен адамды шартсыз кешіріп онымен табысқымыз келсе ал ол бізді тыңдағысы келмесе не істеу керек біз. ал егер тыңдамаса қасыңа бір екі кісі ертіп алып оған тағы бар осылай әр әрбір сөз екі не үш айтылғандарымен дәлелденсін егер де оларға да құлақ аспаса бұл туралы сенушілер қауымына айтып бер ал егер қауымда да тыңдамаса оған құдайға байтындай, онда оған құдайға байтын басқа ұлт адамына не күнәкар салықшыларға қарағандай қара матай жазған ізгі хабар 18-ші тарау 16-ші, 17-ші аяттар осылардың барлығында бір мақсат ол татуласу шын мәнінде иса былай дейді әрекеттеріңді қайта қайта жалғастыра бер ренжіткен адам әр кезең барысында еліктіргенін байқадыңыз ба бізді ренжіткен адамға бармай тұрып өзіміздің ренжуіміз туралы басқаларға жиі айтамыз біз осыны жүрегімізде ұғынбағандықтан істейміз өз әңгімеміздің нұсқасын бәрін айтып жүруімізге құқығымыз бар деп ойлаймыз ал басқалар оқиғамызды тыңдап онымен келіссе ойымызды нығайтып жұбаныш алып келеді бірақ мұндай іс әрекетте өзімшілден басқа еш нәрседе жоқ барлық нәрсенің негізі егер біздің ниетімізде құдайдың сүйіспеншілігі болса онда біз сәтсіздікке ұшырамаймыз сүйіспеншілік ешқашанда сізді ұятқа қалдырмайды егер біз басқаларды иса сияқты сүйсек онда сол адам бізбен татуласқысы келмесе де біз азат боламыз келі кітаптағы келесі аяттарға назар аударыңызшы біз қандай жағдай болмасын әрдайым құдайдың даналығына жүгінуіміз қажет ол бізге әрдайым қол жетімді. қолдарыңнан келгенше барлық адамдармен тату болыңдар римдіктерге арналған хат 12 тарау 18 аят құдай бізге қолдарыңнан келгенше деп айтады өйткені кейбір адамдар бізбен татуласудан бастартады немесе кейбіреулері бізбен татуласу үшін мүмкін емес шарттарды қояды осы шарттар құдаймен қарым қатынасқа кедергі етуі мүмкін мұндай жағдайда адамдармен қарым қатынасты қалпына келтіру мүмкін емес қолдарыңнан келгенше дегенге назар аударайық біз қолымыздан келгеніміздің бәрін істеу керек біз. әрине егер шындыққа қарсы келмесе біз татуласу қолымыздан келмеген кезде жиі қиындыққа беріліп тез жеңіліп қаламыз менің бір досымның маған жағымсы жағдайдан бірден қашпауым үшін мынадай кеңес бергенін еш да ұмытпаспын джон сен осы жағдайдан құтылу үшін келі кітаптың сөздерімен ақталатыныңды білемін осыны істемес бұрын сол жағдай үшін мұнажатта тұрып қолынан келгеннің бәрін істеуге тырысып осы жағдайға құдайдың сүйіспеншілігін алып келгеніңе көзіңді жеткіз осыдан соң тағы да қосып кейін артыңа қарап осы қарым қатынасты қалпына келтіруге қолынан келіп тұрса да ол үшін күшіңді салмағаныңа өкінетін боласың Қолынан келетіннің барлығын істеуге тырысып баққаннан кейін амалың қалмаған кезде ғана осыны істе бірақ шындыққа қарсы келме деді мен осы кеңеске ризашылығымды білдіремін және ол құдайдан келген даналық болғанына толық келісемін исаның сөздерін қараңызшы татуластырушылар бақытты олар құдайдың рухани балалары деп аталмақ матай жазған ізгі хабар бесінші тарау тоғызыншы аят ол татулықты сақтағандар ғана бақытты деп айтқан жоқ татулықты сақтайтындар тайталастан аулақ болу үшін бәріне де барады ақиқатқа қарсы шығуға дейін барады бірақ мұндай татулық шынайы емес бұл көпке бармайтын жалған татулық татуластырушы сүйіспеншілікпен тайталасқа барып шындықты айтады мұндайда татуласу мәңгілікке созылады ол жалған және жеңіл желпі қарым қатынасты сақтамайды ол шындықты кеңпейілділікті және сүйіспеншілікті қалайды өз ренішін жалған күлімсіреумен жасырмайды және өзінің батыл сүйіспеншілігімен тыныштықты алып келеді құдай адамзатпен тура осылай жасайды ол ешкімнің өлгенін қаламайды бірақ ол адамды құтқару үшін ақиқатқа қарсы шықпайды құдай татулықты адами шарттарға негізделіп емес шынайы бағыштауға негізделіп орнатады бұл ешқандай зылымдықпен үзілмейтін сүйіспеншіліктің дәнекерін дамытады ол біз үшін өз өмірін қиды бұл ешқандай зұлымдықпен үзілмейтін сүйіспеншілікті дамытады ол біз үшін өз өмірін қиды біз тек осылай істеуіміз керек осының бәрінің негізі құдайдың сүйіспеншілігі екенін ұмытпаңыз ол ешқашан да таусылмайды солмайды және бітпейді ол өзінікін іздемейді ол ашуланбайды да ренжімейді қорынтықтарға арналған хат 13-ші тарау 5-ші аят паул елші айтқандай сүйіспеншілік барлық күнәларды жеңе алады мен оған сыйынып былай деп тілеп отырмын сендердің сүйіспеншіліктерімен қатар жан жақты рухани білімдерің мен көрегендіктерің бұдан да арта берсін соның нәтижесінде әр жағдайда ненің ізгілікті екенін ажырата білсеңдер екен деймін осылай сендер мәсіқ қайта оралар күні мінсіз пәк болып иса мәсіхтің көмегімен молынан әділ сәрекеттер жасап келген боласындар содан құдайдың олылығы көрініп мадақталмақ Піл арналған хат бірінші тарау тоғызыншы он аяттар аралығы құдайдың сүйіспеншілігі реніш деген тұзақтан арылудың кілті бірақ та ол үшін мол сүйіспеншілік болу керек ол әрдайым өсіп және нығайып тұруы керек біздің қоғамымыз көп сөзге толы бірақ әрекет етпейтін жеңіл желпі сүйіспеншілікке бастары айналып қалған адамдарға толы бізді сүрнуден сақтайтын сүйіспеншілік өз өмірін тіпті дұшпанның егілігі үшін аянбай беруге даяр егер біз тура осындай сүйіспеншілікте жүрсек онда біз азғырлуға түспей шайтанның тұзағына түспейміз